Армысыздар, ардақты көрермен, Маңғыстау арнасында әдеттегідей тікелей эфирде менің құқығым хабары. Студияда мен Әділбек Кенже. Бүгінгі талқыға түсер тақырыбымыз жол қозғалысының ережелері. Яғни осы тақырыпқа байланысты студия меймандарымен таныс болыңыздар. Селбаев Тілепберген Дүйсенбайұлы, әкімшілік полиция басқармасы, жол және техникалық инспекция бөлімінің басшысы, полиция майоры, және де Сқақов Ерғали Жандулаұлы, полиция департаменті, жергілікті полиция қызметі басқармасының ерекше тапсырмалар жөніндегі инспектор, полиция капитан. Қош келдіңіздер. Құрметті көрермен, тақырыбымызға байланысты сұрақтарыңыз болса, атсалысыңыз. Біздің байланыс бағдарымыз 303008, Ақтау қаласының коды 87292, және де сұрақтарыңызды жазбаша түрде WhatsApp желісі арқылы да жолдай аласыздар. Ол үшін 8777-739-89-18 нөміріне жіберсеңіздер болады. Енді құрметті студия қонақтары, енді тақырыбымыздың аты айтып тұрса да, жол қозғалысының ережелеріне бір соңғы өзгерістер бар. Оны ақпарат көздерінен де естіп біліп жатырмыз. Енді өздеріңізден осы сұрақтан бастасақ, мына соңғы кезде жүргізуші куәлігін алып жүрмегені үшін бір айыппұл салынатын еді. Қазір енді оны да бір өзгерткен екен. Соны бір толығырақ айтып өтсеңіздер, кімдерге қатысты, кімдерге ол қатысты емес деген сияқты. Осыдан бастайық. Бұл бойынша 2021 жылдың 1 ақпанда мемлекет басшысымен Қазақстан Республикасының кейбір заңнамаларына қол қойылды. 13 ақпанда күшіне енді ол бойынша. Баяғыда 612 бап бөлім бірімен оған айыппұл салынатын 5 айлық есеп көрсеткіш. Қазіргі уақытта жүргізуші куәлігі Қазақстан Республикасының азаматы жеке куәлік болу керек қасында. Жүргізуші куәлігі және техникалық тіркеу куәлігі өзімен бірге алып жүруге міндетті емес. Жүргізуші куәлігі тек қана оның қасында өзінің жеке куәлігі болуы тиіс. Ал бұл тек қана Қазақстанға көліктеріне тіркелгеніне байланысты ма? Әлде айталық, Ресейден келіп жатқан көліктер бар, Армения дейміз, оларға да қатысты емес пе бұл жақта көліктерге алып келген? Армения автокөліктері бар, Россия автокөліктері бар, Қырғызстан автокөліктері бар. Ол бойынша Қазақстан Республикасының несінде көзделген 612 бап бөлім бірімен тиісті хаттамасы толтырылады. Егер өзімен бірге жүргізуші куәлігі, техникалық тіркеу куәлігі болмаған жағдайда, олар алып жүруге міндетті. Олар алып жүру керек міндетті. Ал біздің енді өңірде жалпы шетел азаматтары бар, ол кісілерге қалай? Елшілікте дейміз, бізде өңірде шетелдік көліктер болады. Біз айтып жатырмыз, Қазақстан Республикасының берілген жүргізуші куәлік және техникалық тіркеу куәлігі тек Қазақстан Республикасының азаматы ғана өзімен бірге алып жүруге міндетті емес. Түсінікті. Ал енді осы тағы заңда тағы бір қатаңдаған түсі бар. Яғни бұрын мас күйде көлік басқарғандар үшін де бір айыппұл көлемі, бұрын одан кейін жаңағы қамақ қалу жағы бір қатаңдады. Осы турасында да бір айтып өтсек. Қазір ол бойынша Қазақстан Республикасында 608 бап бөлім бірімен тиісті хаттамасы бірінші рет ұсталып жатқан жағдайда сотқа жолданады, сот шешім қабылдайды. 7 жылға дейін жүргізуші көлік құқығынан айырады, жүргізушіні 15 күн болмаса 20 күнге тәулік неге жабылады абақтыға. Бұл яғни жаңа ереже бойынша 7 жыл. Бұрын қандай, қанша уақыт болды бұрын заң бойынша? Баяғыда 3 жылға. Бұрын 3 жылға, енді 2 есе қатаңдады. Екінші рет қайталайтын болса, тағы да ішіп жүрген 608 бап бөлім бірімен ол сот болып қаулы күшіне енгеннен кейін ол көлік жүргізуден тыйым салынады. Егер жүргізген жағдайда бірнеше рет қайталанса дейсіз ғой, 612 бөлім үшіне ғана толтырылады тиісті хаттамасы. Егер ішпеген жағдайда, егер ішіп алып көлік құралын басқаратын болса 346 бап бөлімімен қалалық неге тапсырылады полициясына, қылмыстық іс қозғалады. Түсінікті. Енді Тілепберген Дүйсенбайұлы, сұрақ өзіңізге, мынау жол қозғалысына байланысты жол белгілеріне тоқталсақ, қандай жұмыстар жасалып жатыр? Бір соңғы облыста ма, облыстық трасса бойында мынау муляждар дейміз, соны орнату жұмыстарын бір көрдік. Қай жерлерге орнатылды,
Алда жоспарда кандай аумактарга коюлуу мүмкүн осундай муляждар? Агымдагы жылдын басынан баштап ушу Маңгыстау облусу полиция департаменти менен бир катар жол каупсуздугун камтамасыз этүү максатында бир катар иш-чаралар жасалып атыр. Сонун бирөө жаңагы үй жаныбарларынын макеттери, сонун менен коса патрульдук автокөлүктөрдүн макеттерин орналаштыруу. Казыргы таңда республикалык маңыздагы Дасор, Кулсары, Бейнеу, Саютөс, Шетпе, Жетибай, Актоо таш жолдорунда 6 жерде үй жаныбарларынын муляжы, кеширим сурайм, 8 жерде үй жаныбарларынын муляжы, сонымен катар 2 патрульдук автокөлүктүн муляжы орнотулган. Дайлирек айтсак, Актоо Жетибайдын ортосунда, сосын Жетибай менен Бийкинин ортосунда автожол участкелеринде, содан кийин Бийки менен Шетпенин арасында Шетпе Жыңгылды, Шетпе Жармыш, Саютөс, Бийнеу багыттарында. Ал эндиги тагы жоспарда бар мы, тагы башка аумактарга койгон мисалы? Бул жумуш ары карай жалгасын табат деп ойлойм. Энди басты максат бул жерде жол көлүк окуяларынын алдын алуу. Жүргүзүүчүлөргө эскертүү максатында түшүндүрүү жумуштары бир жагынан тагы да жүргүзүлүп жатыр. Сонун катар жедел профилактикалык иш-чараларда жүргүзүлүп жатыр. Мисалы, каупсуз жол, автобус, назар аударуу жүргүзүүчү, үй жаныбарлары, каупсуз жол, сонун баарлыгы жол козголосун каупсуздугун камтамасыз этүү максатында жол көлүк окуяларынын алдын алуу максатында орундалып жаткан иш-чаралар департамент тарапынан. Түшүнүктүү. Биздин бир көрөрменибиз мындай бир сурак жазбаша түрдө жолдаган экен. Полиция токтотканда ОПМ дейт. Ол эмне зат? Анын далили кайда? Кагазы болуу міндетті эмеспи? Элде ауыз менен айта берүүгө була береди ма деген сурак эми түшүнүксүздөө экен. Канчалыкты осундай заңда, яны жанда жедел профилактик чара болгон кезде курстуу керек пе? Осундай болуп атыр деген кагаз жүзүндө, элде полициянын өзүнүн айтканы жеткиликтүү ма дейт? Жок, энди ал кай убакта кужат сураган? Кез келген осундай ОПМ болду дейт, мисалы сол токтотту, бирок энди биз калай көз жеткиземиз болуп жатканын дейт. Осундай бир сурак бар. Буган калай жооп беребиз? Биздерде энди мына департаментте биздин өзүбүздүн жанагы Instagram жанагы әлеуметтік желілерінде біздің өзім департаменттің парақшаларында да ол іс-шаралар барлығы жанағы әлеуметтік желілерге салынып отырады. Қауіпсіз жол болсын, жанағы автобус болсын, соның барлығы салынып, түсіндіру мақсатында сол салынып отырады. Жалпы енді өзімен болуға тиісті болу керек соң жаңағы ОПМ қағаздар. Энди жүргүзүүчү сурагандан кийин көрсөтүүгө міндетті сотрудниктер тааныштырууга міндетті. Сосын мындай сурак бар экен. Акылы жолдордун акысы канча? Терминал бола ма жолдо дейт? Ушундай бир сурак бар экен. Акылы жолдор боюнча биздин осу Маңгыстау облусунда осу 2021 жылдын аягына чейин мына Актоо, Жетибай, Жетибай жаңы өзен, сосын Бийнеу тажен автомобиль жолдары мына Саютөс багытына Бийнеуге карай жылдын аягына чейин акылы жолго көшү керек. Ол боюнча мына биздин республикалык маңыздагы автомобиль жолдорунун ээлери жанагы багасын кандай бага коюлатынын баарын өздөрү түшүндүрүү жумуштарын жүргүзүп атыр. Ал энди нактуу ол жанагы багасы боюнча мен энди айта албайм энди. 21 жылдын аягына чейин осу акылы жолго ауыстыруу тууралуу өздөрү жалпы ұсыныстарын жолдап түшүндүрүү жумуштарын жүргүзүп жүр казыргы таңда. Дайындык жумуштары жүргүзүлүп жатат. Дайындык жумуштары. Түшүнүктүү. Энди Тилекберген Дүйшөнбаев, энди биз жанагы облустагы жумуштарда, энди калаа ичиндеги жумуштарга токтолсок, мына жаяу жүргүнчүлөрдүн өткөлүнө байланыштуу бир жарыктандыруу секилдүү белгилерине байланышты кандай жумуштар жасалынып жатыр бүгүнкү таңда? Жалпы мына Актоо каласы боюнча
жыл басынан бері біздің полиция департаментін тарапынан ұсыныстар жолданып, Ақтау қаласы әкімдігіне, облыстық әкімшілікке барлығына ұсыныстар жолданып, жаңағы комиссия аралық отырысы дейді, сол отырыстарда қаралып, облыс әкімінің тарапынан, Ақтау қаласы әкімінің тарапынан жаңағыдай жұмыстар жүргізу бойынша хаттамалар шығып, қазіргі таңда Ақтау қаласы бойынша жыл басынан бері бізде 20 жаяу жүргінші өткелі жасанды жарықтанды. Ол енді көптен келе жатқан мәселе, өте орынды сұрақ қойып отқан. Ол жұмыстар Ақтау қаласы бойынша 183 жаяу өтпесі бар. Соның 8-і реттелген жаяу өтпе, бағдаршаммен реттелген. Қалған 175-і реттелмеген жаяу жүргінші өтпелі. Жыл бастан бері 20 жаяу жүргінші өткелі жасанды жарықтандыру жұмыстары жасалды. Ол жұмыстар жалғасын табады, жалғасып отыр. Ал ендігі жоспарда қай жерлерге жаңа сіз айтқандай мына реттелген түрде өткелдер қойылады, жаңа бағдаршамдар қойылады? Қаланың мысалы қай аумақтарына қойылуы мүмкін? Реттелетін жаяу жүргіншілер өтпелі негізі мына ұсыныстарымыз мына сауда орталықтары үлкен. Қай маңдар енді? Қазіргі орнатылып тұрған жерлер ма? 26-шы шағын аудан Достық, 31-шы шағын аудан Мағаш базар. Мына орталық жолда бар бізде 7-шы шағын аудан, теңіз жағасында бар. Екі жерде. Қаланың ең басты көшелерінде. Иә, теңіз. Адам көп жүретін жерлерде. Сол қазіргі таңда бізде жаңағы кнопка вызова дейді ғой. Иә. Сондай екі бағдаршам орнатылған. Ол енді 2020 жылдары жасалды. Біреуі Достықта, біреуі Мағаш базарында. Жүргізуші келіп басады. Бағдаршам жазады, содан кейін өту керек қой. Бір топ жүргізуші болып, жаяу жүргінші болып. Ал енді мысалға тұрғындардың, мысалы қала тұрғындары болсын, облыс тұрғындары өздігінен сіздерге хабарласып, осындай жерге бағдаршам қойсақ деген бір ұсыныс тілектерін жеткізетін шығар. Көбінесе қай маңдарға әлі қойылған жоқ, бірақ әлі айтылып тұр. Осындай бар ма бізде? Біз енді Ақтау қаласында күнден күнге көркейіп келе жатыр, ұлғайып келе жатыр бір жағынан. Жалпы біздің өзіміздің жаңа айтып өткендей, алдағы уақытта полиция департаментінің жаңа әлеуметтік желілерінде парақшаларына жалпы азаматтардан өтініштер түсіп жатады. Соған жауап береміз. Сол жерге сразу топ болып шығып, қарап тексеру жұмыстарын жүргізіп, өзіміздің құзыретімізде жергілікті атқарушы органдарға ұсыныстар жолдаймыз. Енді ұсыныстар жолданғанмен де ол енді сразу орындалады деп айта алмаймын. Мен жалпы жақсарту мақсатында ұсыныстар жолдап, нұсқама жолданады. Түсінікті. Енді мына шағын аудан ішіндегі жолдарда бір жүйткіп жүретін бір жүргізушілер бар. Яғни үйдің алдына қойылатын жол кедергілер дейміз, оны орнату үшін өздігінен қояды ма, әлде сіздер өздеріңе хабарласу керек пе? Мысалға бір пластмасс сияқты ма бір нелер бар ғой, кедергілер қойылады, оны қайда хабарласу керек? Әлде өз арнайы орталықтар бар ма? Үйдің алдына қойылады ғой кейбір. Түсініп отырмын сұрағыңызға. Жалпы жасанды жол кедергілер ғой, жасанды кедір бұдырлық дейді. Ол біздерде основной мына шағын ауданның іштерінде Ақтау қалалық әкімдігі жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімшесі бар арнайы. Сол бөлімшеге жаңағы коллективный дейді ғой, енді жаңағы үй тұрғындары болып ортақ шешім өтініш білдіру керек, солай жазу керек. Ал бізде енді жалпы мына қала бойынша, Ақтау қаласы бойынша основной жаңағы мектептердің алдында, балабақшалардың алдында, сауда орталықтарының алдында реттелмеген жаяу жүргінші өтпелеріне қауіпті деген жерлерге жасанды кедір бұдырлық орнатамыз. Именно жаңағы шағын ауданның ішінде аула аумақтарында болса, ол енді қалалық әкімдікке тұрғындардың атынан өтініш білдіру тиіс. Түсінікті, рахмет. Енді келесі сұрағым Ерғали Жандулұлы сізге. Енді жол қозғалысы дегенде де жаман етпе жақсы жоқ, енді бір жаман тұстары да бар. Бір жол қозғалысының жаңағы ережесін бұзып апаттық жағдайлар орын алып жатыр. Бізде осындай көрсеткіш қандай? 2020 жылмен салыстырса, 19 жылдарда
пандемияның кезі әсерінен бір азайды ма, әлде көбейді ма осы қала мен облыс көлеміндегі бір есептерге тоқталып өтсек? Ол бойынша өте орынды сұрақ. Қазір таңда жол көлік оқиғасы орын алып жатыр. Қазір таңда азайды. Адам өлу барысы да қазіргі уақытта кішкене азайды. Себебі қазіргі уақытта біздер жол қозғалысын алдын алу мақсатында біздер акция жүргіземіз. Жол көлік оқиғасын алдын алу мақсатында біздер рейдтер ұйымдастырамыз. Патрульдік полиция қызметкерлерін қаланың ішіне жұмылдырамыз. Мына не бойынша да жол көлік оқиғасын қазір 29-да бізде 9 адам қайтқан, 27 адам бізде ауыр жарақатпен больницада қаралған. Бұл бойынша түсінікті. Ағымдағы жылдың басынан бастап, осы 21 жылдан бастап, екі ай ішінде. Рахмет. Енді бізде көрермен мынандай сұрақ жолдаған екен. Пешеходтарға жарық қойып жатыр дейді, тек диодовый лампа дейді, ескерту белгісі сияқты жанып тұратын жарық шамдар керек. Қалада бәрі бірдей болады ма дейді? Сондай бір сұрақ қойды. Ол алдын ала, ол сұрақтарға алдын ала да жауап бергенбіз. Ол болса алдын ала барлығы ұйымдастырылады. Әлде де ол әкімшілікке ол бойынша қағаз жіберілгенбіз біздер. Тағы бір сұрақ жолдаған екен. Сәл алдында 26 мен 11 микрорайонның қиылысында светофор, яғни бағдаршам өшіп қалды. Ана жолда тұрған инспектордың әбден тері шықты дейді, шаршаған болу керек. Бір орында тұрып бағыт беруді білмейді, шырайын алып жүрді, бағынбаған жүргізушілерге айқайлап тұрды дейді. Инструктаж өткізесіздер ме, қалай бағыт беру керек туралы? Сол бойынша наразылығы бар екен. Дер кезінде сол инспектор бізге, халықтар бізге жол патрульдік полициясына звондап ескертті. Ол бойынша біздер дер кезінде барып ауыстырып жаңа қызметкерлерге түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Алайда ол мен тек қана тоқталып қалмаймыз. Жол патрульдік полиция қызметкерлері әрқайсысы білуге міндетті жолды реттеуге бағдаршам сөнген жағдайда. Жұмыстар жасалып жатыр. Жұмыстар жасалып жатыр. Түсінікті. Енді тағы бір айта кететін жағдай, осы енді жол белгілері деп қалды. Енді осы мына мүгедектерге арналған көлік тұрағына байланысты белгілер, осындай бір әлде қойылмаған аумақтар бар ма бізде? Әлі ұсыныс берілген, қай жерлерде қойылу керек, мүмкін қойылмау керек тұстар бар шығар? Осыны сұрасақ, қалай бізде жеткілікті осы мүгедектердің тұрағы? Мүгедектердің алған тұрақтар енді жаңа көбінесе сауда орталықтарында, халыққа қызмет көрсету орындарында, жаңағы адам көп шоғырланатын жерлерде, жаңағы ғимараттарда, барлық жерде де бар. Ол енді бізде жаңағы күнделікті департамент қызметкерлері мен автомобиль жолдарына күнделікті қарап тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сол кездерде жаңағыдай анықталған жағдайда ұсыныстарымыз жолдап, қондыру бойынша жалпы жолдаймыз ұсыныстарды. Жеткілікті деп ойлаймын Ақтау қаласы бойынша. Жаңадан салынған ғимараттар болмаса барлық жерде де бар. Түсінікті. Енді бір тағы бір енді бір оқыс оқиға ақпарат көздерінен көрдік. Мына газбен жүретін көліктердің өртенуі көп орын алды. Мына осыған байланысты паркингтерде бір қойылуға болмайды деген сияқты. Оған арнайы бір жаңағындай жапсырмалар жапсыру керек деп бір Тілекберген Дүйсенбайұлы өзіңіз бір айтып өтсеңіз, ол қандай жапсырма, ол барлығына бірдей ме? Иә, бұл енді бұл сұрағыңыз бойынша 2019 жылы сол желтоқсан болу керек, желтоқсан айындағы үкімет номері 1077 үкімет қаулысына сәйкес мына жабық алаңдарда, яғни паркингтерде, сауда орындарында газ қондырғысы орнатылған автокөліктерге жаңағындай тұраққа тыйым салынған. Ал ол өрт сөндіру ережелерінің талаптарын орындамаған жағдайда ол біздің департамент шесі бар ғой, сол кісілердің құзыретінде.
оның жауапкершіліктерін қарау. Ал мына автокөліктерге жаңағыдай не жапсыру указательный не ғой белгі. Иә, белгі. Танымдық белгісі. Ол бойынша қазіргі таңда ол әкім Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі әкімшілік комитетімен жол жүру ережесінің жаңа өзгерістер енгізілу бойынша қарастырылуда қазіргі таңда. Түсінікті. Біздің бір тағы бір көрерміз мынандай бір сұрақ жолдаған екен. 31-ші қиылысында перекрестік Престиж мебель дүкені жақта столбы қисайып тұр. Қысқа сол жерде ДТП болады. Ана столбы бір күні құлауы мүмкін. Қандай столб? Столбы дейді, столбы. Престиж дүкені қасында. Иә, 31-ші шағын аудан. Дүкенің қасында столбы құлайын деп тұр. Соны бір қарасаңыздар деген сияқты біздің бір көрерменіміз сұрақ жолдаған екен. Әрине, ол бойынша қараймыз, кемшіліктерді жою бойынша тиісті неге жолдаймыз ба? Түсінікті. Енді апат деп айтып қалды. Енді осы халық арасында мына трассаларда, мына облыстық мемлекеттік жолдарда мына үш аяқты радар дейміз. Бір кейбір тұстарында бір наразылық тұстарында бір кейде есіл. Жалпы осындай бәрден жолдың қозғалысының жаңағы апаттарын алдын алу үшін осы қаншалықты бізге нәтиже беріп жатыр? Ол қандай жерлерде қойылу керек? Осыны бір айтып өтсек. Бұрын бір шағымдар болды, арнайы белгілері жоқ деген сияқты. Негізі ол қандай жерде болу керек? Ол жол көлік оқасын алдын алу мақсатында ол әрине бізге пайдасын беріп отыр. Жүргізушілер ол бойынша бізде жаңағыдай ескертіледі. На елді мекеннен тыс жерде біздерге көп пайдасы беріп отыр. Жол көлік оқасы қазір азайды. Ол әр таңда бізде расстановкамен шығады. Ол белгілі аймақта біз айтқан жерден қозғалмайды ешқайда. Олар еркінмен ешқайда тастап кете алмайды. Авариялық ахуалын туатын жерлерде сол жердегі көбінесе біздер өзіміз белгілеген аймаққа қоямыз. Түсінікті. Кезең-кезеңмен ауыстырып отырады. Ауыстырады. Ал жаңағы мына жол қозғалысы кезінде мына жануарлардың қатысуымен болатын бір оқиғаларымыз бар. Осыған байланысты мына мал шаруашылығы иесіне де бір жаңағыдай жүктелетін тұстар бар шығар. Біз заңда реттелді ме? Мысалы мойнына бір жарыққа қарсы жаңағыдай жапсырмалар. Қандай жұмыстар жасалды? Біз ол бойынша жарық көрсеткішін біздер арнайы мал ауылдар несіне жол қозғалысының алдын алу мақсатында түнгі мезгілде жарық көрсеткішімен жүргізіп келе жатқан кезде мойнына тағылатын жарық таңдағыш отражатель дейді ғой, соның бәрін біздер тараттық. Мал ауылдың иелеріне барып оларға да ескерттік. Ол бойынша да мына ауылда тұрған жерлерге барып әр мал ауылының иелерін жинап жиналысты өткізіп жатырмыз. Ол бойынша ол жерде тек қана жүргізушілер емес кінәлі. Ол жерде мал иелері де бақылау керек. Ол жерде тек қана жүргізушіге 610 бап бойынша тиісті хаттама толтырылмайды. Жүргізуші мал иелері қарамаған жағдайда ол бойынша 408 бап бойынша тиісті хаттамасы толтырылады. Ама енді біздің жаңағы Маңғыстау облысында мал шаруашылығы көп, разъездердің бойында да бір рельстердің жолына шығып кететін кездерде де бір. Ол енді ол темір жолдан енді біз темір жол жағын біз қарамаймыз ғой. Yeah. Бізде тек автомобиль жолдарының бойында жаңа айтып отырсыз ғой өзіңіз. Жалпы мына 2020 жылы мал жануарларының қатысуымен үй жануарларының 15 жол көлік оқиғасы тіркеліп, нәтижесінде 5 адам қаза болып, 25 адам дене жарақатын алды. 2020 жылы. Жол апатының жаңағы алдын алу бағытында манада айтып өткендей профилактикалық іс шаралар жүргізіліп отырды біз департамент тарапынан. Ағымдағы жылы осы екі айда ағымдағы жылдың басынан бері бір жол көлік оқиғасы есепке алынды, тіркеліп бір адам, бір жүргізуші жаңағы қаза болды. Жол көлік оқиғасын талдау көрсеткенде негізгі басты себептері жылдамдық асыру, сондай ақ түнгі уақытта орын алып отыр. Енді осы жол көлік оқиғалардың алдын алу мақсатында жергілікті атқарушы органдарға және
жолдарды күтіп ұстайтын медигер мекемелерге үй жануарларын мен орын алатын жол көлік оқиғаларын болдырмау мақсатында жаңағы елді мекен аумақтарында жаңағы темір торлар сонымен қатар жаңағы макеттерді орнату бойынша департамент тарапынан жұмыстар жүргізіліп жатыр осы уақытта. Қазіргі таңда енді 20-шы жылы мен айтып өтіп кетейін. Мына Ақтау-Жетібай тас жолының аралықтарында соның ортасында жаңағы түріктердің базасының түрікті компаниясының базасының қатарынан электропосток дейді ғой, жаңағы электроқондырғы күннен қуат алады. Сары лента 4 шақырымдай, 3 шақырымдай орнатылды. Сонымен қоса жаңағы Малайда өту орындарында темір торлар орнатылды. Бір көрерменнің тағы сұрағы бар екен, мынандай. Форт пен Ақтау бағытында Сауранның тұсында жылқы көп, ешқандай белгілері қойылмаған дейді. Ол Ақтау Форт-Шевченк облыстық маңыздағы тас жол. Осы күні кеше бір патрульдік автокөліктің макетімен сонымен қатар жаңағы 43 шақырым мен жаңағы Түлкілі сайдың ортасына бір үй жануарларының макеті қойылды кеше. Жалпы ол жерлерде әлі де қойылуы мүмкін ғой, ары қарай ақтетті. Сондай жұмыстар жалғасын табады. Дегенмен мына шаруа қожалықтарының қатарларында Малайда өту жаңағы жол белгілері орнатылған. Ол жерде Малайда өту жол белгілерін дұрыс түсініп қарау керек. Ол жерде Малайда өту жол белгілері тұрған жерден жаңағы үй жануарларының иесі үй жануарларын өткізуге тиіс өздері. Ол уже автожолдан өткеннен кейін жаңағы малдың иесі жүргізушіге теңеседі. Айда өткен адам жүргізушімен бірдей болады жол жүру ережесіне сәйкес. Кіре бер, шыға бер. Ол жаңағы тек жол белгісі тұр. Мал үй жануарларын жол көлік оқиғасы орын алған жағдайда ол жүргізуші кінәлі деген міндет емес та. Ол жерден мысалы жаңағы үй жануарларының иесі өздері айдап өткізу керек. Кеше өрісіне өткізді, ал кешке келетін кезде өрістен қайтатын уақытында сол жолдан өзі өткізіп қадағалау керек. Сондай жол көлік оқиғаларын алдын алу үшін шаралар қабылдауға тиіс. Түсінікті. Құрметті студия қонақтары, хабарымызға келіп, сұрақтарымызға жауап беріп, түсінікті ақпарат бергендеріңізге алғыс білдіреміз. Сіздеріңізге тек қана сәттілік. Құрметті көрермен, бағдарламамыз өз мәресіне келіп жетті. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.